Сіз өміріңізде бір рет болса да осы ноталарды кім ойлап тапты екен деп ойланып көрдіңіз бе? Және неге басқа емес, нақ осы до, ре, ми, фа, соль, ля, си? Олар музыкалық таңба болудан басқа тағы нені білдіреді? Астарында қандай да бір жасырын мән бар ма? Қазіргі заманғы музыкалық нотацияны 10-шы ғасыр мен 11-шы ғасырлардың қиылысында өмір сүрген аты әлемге мәлім флоренциялық тақуа монах Гвидо Арецо ойлап тапқан. Бірде ол өзі де байқамастан бейтаныс әуендерді жаттаудың жеңіл жолдарын іздеп отырып, Иоанн шоқындырушыға арналған дұғаның негізінде сольмизация жүйесін дүниеге келтіреді. Латыншадан аударғанда, о әулие Иоанн, бізге даусымыздың бүкіл күшімен сенің іс әрекеттеріңнің ғажайыптарын куәландыра алатындай таза ауыз бере көр деген мағынаны білдіреді. Тиісінше оларды әуенге салу оңай болған, бірақ бұл да қанша мағасыр қажетке жарады. Ути слогы жабық және оны шырқау қиынның қиыны керек десең мүмкін емес. Сондықтан да осы бір октаваның бірінші нотасын ғалымдар 16-шы ғасырда доға ауыстырған. Қалай десе де соншама уақыт таралғындағы Гвидоның өнертабысына қатысты түзету осы ғана деуге болады. Бір ғажабы мұндағы до, латының доминус, құдай дегенін білдіретін болып шықты. Сонымен содан бергі ноталар интерпретациясы мынадай. До, доминус, құдай. Ре, реру, материя. Мир, миракулум, керемет. Фа, фамилияс, планетариум, ғаламшарлар тобы, яғни күн жүйесі. Соль, солис, күн. Ла, лактеавия, құс жолы. Си, сидераа, аспан. Мінеке, Гвидоның беделінің арқасында латындық әріптік нотация алдымен Батыс Европада қабылданып, кейіннен бүкіл әлемдік стандартқа айналады. Қазіргі таңдағы қолданыстағыларда осы үлгілер.